Өңірде 13 мыңға жуық оқушыға орын тапшы. Студенттер жатақханасына да мұқтаждық жылдан жылға артып келеді. Кемшіліктерді жою мақсатында мемлекет түрлі бағдарламаны іске асыруда. Жекеменшік мектептер мен жатақхана салуды қолға алған кәсіпкерлерге қаржылай төлем қарастырылып отыр. Мемлекеттік тапсырыспен студенттерге жатақхана мектеп салу жұмыстары басталмақ. Өңірде 3000 студент жатақханаға мұқтаж. Кәсіпкер студенттер үйін салса, онда мемлекеттен жылына 67 миллион теңге көлемінде төлем ала алады. Қаржы орталығы акционерлік қоғам өкілдерінің сөзінше бірнеше талап бар. Алдымен жатақханалар жеке кәсіпкердің өз қаражаты есебінен салынуы тиіс. Ал төлем құрылыс аяқталғаннан кейін студенттердің нақты санына қарай жүргізіледі. Условия. Шарттары бірдей, төлемдері басқа. Мектеп құрылысы үшін бір оқушыға 8 жыл ішінде жылына 96 айлық есепті көрсеткіш көлемінде қаражат төленеді. Мектепті қайта құру үшін бір оқушыға 8 жыл ішінде жылына 47 айлық есепті көрсеткіш мөлшерінде қаржы беріледі. Сонымен қатар өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында өткен брифингте Халық Лайф акционерлік қоғамы жаңа жобаны таныстырды. Білім Лайф атты сақтандыру бағдарламасы ата-аналарға тиімді өнім. Мұнда Қазақстанның кез келген азаматына өз баласын елімізде сондай-ақ шетелде жоғарғы оқу орнында оқытуға қажетті ақшаны жинақтауға мүмкіндік береді. 7 лет ребенку, да, родители решил. Мысалы, ата-ана қазір 7 жастағы баласын білім лайф бағдарламасы бойынша 10 жылға шарт жасасуды ұйғарды делік. 17-ге келген кезде білім алуға жеткілікті қаржыны, яғни 10 миллион теңгені алу үшін оларға ай сайын 42 мың теңгеден жарна салып отыру қажет. Жинақтау мерзімі аяқталғаннан кейін ол ақша оқитын білім беру мекемесінің шотына түседі. Бұл өнім өте тиімді. Мемлекеттен сыйлық ақы ретінде 2,6 миллион теңге қомақты қосымша алады. Бұл жобада 5% мөлшерінде мемлекеттен сыйлығақы алып, ал көп балалы ата-аналар жылдық 7%-пен қаражат жинауына мүмкіндігі бар. Салтанат Сәрсенбайқызы, Дархан Мұжабаев, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.